Мен Атаулин Нурлыбек, Батыс Казакстан облысы Орал қаласынын азаматтык белсендисимин. Эч кандай сотталмаган семья жагдайым, әйелім, эки кызым бар. Мени 5-чи кантар күнү үйдөн Арман Байкенов, Арман Даринский аулунун бастыгы, заместители Володя Безян бастаган 4 милиция 5-си күнү кызымды итерип тастап, эсикти итерип үйгө кирип, мени мажбурдуу түрдө заңсыз колдорунда кыжатсыз, иштемесиз калага алып кетти. Бастыгымыз чакырып атты деп. Мен кызым коркуп калган. Сол таңертең онда алып кеткенден кешке онда мен чыктым. Соттасаңдар кылмышым болса соттаңдар, соттамасаңдар чыгарыңдар дегенсин. Онда чыгып кеттим. Маган негиз жок кыстайтын. Иштеме билдирген жокмун. Бийбит түрдө митингге чыкканда. Содан кеткенден 14-чү каңтар күнү мени повестки менен келип алып кетип Дарян аулына бийбит митингге катышкан үчүн 488-чи статьянын 6-чы бабы менен прокурор Мурат 15 сутка сурап, сот әйел адам маған 2 сутка берді. Жазықсыздан жазықсыз, 2 қараптан қарап 2 сутка изоляторға жатып шықтым. Менің ешқандай бүлдірген ештемем жоқ. Осындай мен құқықтарым бұзылып жатқанын, Қазақстанда адам құқығы сақталмайтынын естіп, халықаралық ұйымдар, Еуропа парламенттегі зерттеу осындай нелерді құқық адам құқықтарын бұзу үшін Еуропа парламентте зерттеуді независимый тәуелсіз зерттеуді талап етемін, сұраймын. Осындай заң бұзушылықтар Қазақстанда демократия жоқ, аузымызды ашсақ қамай береді. Үйімізден шыға алмаймыз. Үйіміздің алдында милиция бағытта тұрады митинг болса.